Ал ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, қайырлы кеш, ханымдар мен мырзалар. Халқым күн шуағына еріп тұрып, сөз бастайын, сәлемді беріп тұрып, ассалаумағалейкум ағаларға, татулықты ту еткен елді құрып, қыз келіншек сұрайын саулығыңды, жаулығыңды Құдай берген көрік қылып, той иесін құттықтамау күнә шығар, бүгінгі қуанышын көріп тұрып. Жарқынбек ағамызды ел сыйлайды, ұлдарды тәрбиелеген бөрікті қып, Үлескүл анам аналардың асылы ғой, қыздарды өмірге әкелген көрікті қып, соның бірі Әйгерім қарындас ет, еркелікпен жүрген елге жөн ұқтырып, Аманғали күйеу жігіт келген екен, болашақ бақытына сеніп тұрып. Екі елдің жарастырсын ынтымағын, босағасын қашанда берік қылып, бір қол соғып қойсаңыздар жарасады, осы әулеттің қуанышына келіп тұрып ағайындар. Қош келдіңіздер. Жігіттері атпайлар, қыздары босағаға бақпайлар, сіз біздесіп сыйласып алдағы келер шақ тойлар, бүгін Жаныс Өтеміс әулетінде, Құрманбековтер жанұясында дүбірлі той, керемет мереке, бірлігі ұғымды, тірлігі тынымды, татулығы тұғырлы болған елдің ардақты азаматы Жарқынбек ағамыз бен Ілескүл әпкеміз тапқанын ақ басына жайып, 300-дің басын қосып, елдің ақ батасын алғанды жөн көрген екен. Себебі қыз беру қазағының салты болса, қыз алу азаматтың парқы болған, 60 нарың болғанша ажарлы жарың болсын деп қазақтың қанатты сөзін жанына жақын тұтқан Аманғалидай күйеу балдарыңыз ағайын туыстарын ертіп, елімізге келіп, қызымызға сыңғырлаған сырғасын салып, ел алғысын алып, ел алдынан өткенді жөн көрген екен. Ұлының арқасында қуаныш тойымыздың төріне шығып отырған Ерғали құда бастаған жаңа құдаларға қош келдіңіздер деп қояйықшы ағайындар. Бүгін әрине елімізде қос мереке ағайын. Бірі көптен армандаған төл мерекеміз